Үйге қонақ шақырсам, шаймен бірге ыстық самса бергенді жақсы көремін ғой. Рахат қой, иә, ыстық самса мен шай деген керемет кетеді ғой. Мен осылай айына бір рет бал қаймақтың дайын өнімдерін үйге алып қоямын. Тура үйдегідей, өзің жасағандай өте дәмді. Тек самса емес, тамақтарын да аламын. Әсіресе фрикадельки мен самсалары қатты ұнайды. Фрикаделькиі езілмейді, фарштары шашырамайды, күшті болып піседі. Енді, қыздар, қазір Рамазан айы, уақытыңызды, энергияңызды үнемдеп, мен сияқты осылай дайын күйінде тапсырыспен алдырып алсаңыздар болады немесе магазиннің өзіне барып, көзіңізбен көріп, таңдап алсаңыздар да болады. Немесе қонаққа баратын болсаңыз, кәмпит, пішінай апармай, осылай дайын өнімдерді бокс қылып апарсаңыздар, енді үй иесінің қуанып қалары анық. Қаламызда екі адресте орналасқан: Мәңгілік Ел 37 және Ахмет Байтұрсынов 19 мекенжайларында орналасқан. Бір рет болсын өзіңіздің қолыңызды жеңілдету үшін осылай алып көруді сіздерге ұсынамын.